Алматы облысында індеттің кесірінен бір отбасы қара жамылды. Өкпесі қабынған ерлі-зайыптылардың екеуі де бір апта ішінде аурухананың жансақтау бөлімінде қайтыс болды. Келіншек 4-ші баласына жүкті болған. Оған шұғыл операция жасалып, дәрігерлер сәбиді аман алып қалды. Әйтсе де ай күні жетпей туған шақалақтың жағдайы ауыр, дейді мамандар. Марқұмдардың жақын туысы Камиланың болған оқиғаға еш сенгісі жоқ, түсім сияқты дейді. Әулеттен 4-1 адамның өкпесі қабынып жазылып шыққан. Десе де бауыры Диас пен келіні Гүлназға жедел жәрдем шақыртуға тура келген. Жөтел деп барды, и белім ауырып жатыр деп барған еді. Белім ауырып жатыр, тамағым ауырып жатыр деп барған еді. Компьютердер көрген соң айтты, поражение бар, вирусная этиология матового стекла деп. Потом Гүлназға звондадық сразу, сен поликлиникада, больницада жатпа, тез КТ түсір. Оны апарды, 35% поражение болды. Еңбекшіқазақ аудандық аурухана қызметкерлері ерлі зайыптыларға тиісті ем-дом жасалды, дейді. Аяғы ауыр Гүлназдың жағдайы күрт нашарлай бастаған соң шұғыл операция жасауға тура келген. Дәрігерлер сәбидің өмірін арашылап қалғанымен анасын құтқара алмады. Арада 4 күн өткен соң Гүлназ жансақтау бөлімінде көз жұмған. Жолдасы болса, шілде айының 15-і күні біздің COVID бөліміне түсті. Осы емдеу шараларын жасалғандығына қарамастан, өкінішке орай ол 5 күннен кейін, яғни тамыз айының 1 күні көз жұмды. Ерлі-зайыптылар ауырмағанға дейін еш вакцина алмаған. Вакцина алған болған кезде бұндай оқиға болмас еді деп ойлаймын. Марқұмдардың туыстары енді аман қалған сәбидің тілеуін тілеп отыр. Туу туралы құжаты дайын болса, Алматы қаласының ауруханасына ауыстырады. Есік қаласының әкімі қара жамылған отбасыға қолдан келген көмекті аямаймыз деп отыр. Балалардың құжаттарын рәсімдеуге атсалысамыз. Бүгінгі таңда комиссия құрылып жатыр. Сол опекунство комитетінің мекемеден, соцзащитадан, әкімшіліктен, образованиядан. Енді мынандай жағдай. Ешкім басына бермей қойсын. Біздің өзіміз қатаң бақылауда ұстаймыз. Марқұмдардың артында жаңа туған сәбиден бөлек тағы 3 перзенті қалды. 4 және 5 жастағы балалары бәрінен бейхабар. Ес білген 9 жастағы тұңғышы ғана ата-анасын сұрап 2 күн бойы нәр татпаған. Ал туыстары дер кезінде қажетті ем жасай алмады деп дәрігерлерге өкпелі. Сондықтан ақ қарасын анықтау үшін құзырлы органдарға жүгінеміз деп отыр. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық телеарнасы.